Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Менің есімім Гүлназ. Бүгінгі сабағымызда балаларға арналған носки тоқып үйренетін боламыз. Бұл носки өте қарапайым, тез тоқылады. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Бізге қажетті құралдар жіп, қайшы және де крючок. Надо қайшыларыңыз болмаса, кәдімгі қайшыны қолдансаңыздар болады. Жіп, қызыл жіп менде, 100% акрил, 50 граммда 150 метр. Және де крючоктың номері 2,5. Дайын болсақ, сабағымызды бастайық. Ең алдымен дөңгелекше жасаймыз. Осы дөңгелекшенің ішіне 12 столбик накетім тоқимыз. Бір воздушный петля. Крючокты ортасына кіргізіп, шипті шығарып, шипті іліп, осы 2 петлядан өткіземіз. Және 2 воздушный петля тоқимыз. Бұл бізде 1 столбик накетімді алмастырады. Арқарай 11 столбик накетім тоқимыз. Столбик накетімнің тоқылу жолы менің каналымда бар. Сілтемесін төменге қалдырамын. Арқарай осылай столбик накетім тоқып шығамыз. Немен 12 столбик накетім тоқып болдым. Шипті тартамыз. Және 3-ші воздушный петлямен біріктіреміз. Бірінші рядты аяқтаймыз. Бірінші рядты 12 столбик накетім тоқыдық. Енді 3 воздушный петля. Осы столбикке, осы петляға рельефный столбик накетім тоқимыз. Лицевой рельефный столбик. Лицевой рельефный столбик накетімнің тоқылуы менің каналымда бар. Сілтемесін төменге қалдырамын. Келесі петляға бір столбик накетім және лицевой рельефный столбик тоқимыз. Арқарай келесі петляға бір столбик накетім тоқимыз. Және де лицевой рельефный столбик тоқимыз. Яғни, екінші рядта әр петляға бір столбик накетім, және де лицевой рельефный столбик. Яғни, 12 столбик накетім, 12 лицевой рельефный столбик тоқылады. Арқарай өзіміз тоқып шығайық. Міне мен тоқып болдым. Енді 3-ші воздушный петлямен біріктіреміз. Солай 2-ші рядты аяқтаймыз. 2-ші рядта бізде 12 столбик накетім болды, және 12 столбик рельефный столбик болды. Общий 24 столбик. Енді 3-ші ряд 3 воздушный петля. Келесі рельефный столбик. Келесі петля столбик накетім. Келесі рельефный столбик. Яғни бұл 3-ші рядта ешқандай столбик қоспаймыз. Қалай бар, қалай 2-ші рядта қалай тоқыдық, тура солай 3-ші рядта тоқып шығамыз. Яғни 12 столбик накетім және 12 рельефный столбик тоқып шығамыз.
Неме үшінші рәтті тоқ болдым. Үшінші воздушный петлямен біріктіреміз. Үш воздушный петля. Бұл төртінші рәтті біз. Үшінші рәтті қалай тоқыдық. Төртінші рәтті да солай тоқыдымыз. Және де тоғыз рәтқа дейін. Осылай тоқып шығамыз. 24 столбек тоқиымыз. Яғни 12 столбек сынай кетім, және де 12 рельефный столбек сынай кетім. Тоқып шығамыз. 9 рет тоқиымыз. Немен 9 ретті тоқып болдым. 3-ші воздушный петлямен біріктіріп, ретті аяқтаймыз. Қиттастап. Түйеміз. Енді нәжіптердің барлығын жасырамыз. Немен жіптің барлығын жасырып болдым. На воздушный петлядан бастап тоқылған жерді төменге қаратып, на жерден 5 столбек тастап белгілеп аламыз. Рельефный столбектен бастап белгілейміз. 1, 2, 3, 4, 5. 5 столбек белгілеп аламыз. Не 1, 2, 3, 4, 5. Енді мына жерден бастап тоқиымыз. Столбек сынай кетімнен бастап тоқиымыз. 3 воздушный петля. 1, 2, 3. 3 воздушный петля. Онан кейін лицевый рельефный столбек. Онан кейін столбек сынай кетім. Онан кейін рельефный столбек. Онан кейін столбек сынай кетім. Солайынан осы қатарды мына жерге дейін, мына маркерге дейін тоқып шығамыз. Ең соңғы тоқитын столбек сынай кетім. Осы жерге дейін тоқып шығамыз айналдыра. Әр столбекке столбек, яғни столбек сынай кетімге столбек сынай кетім, рельефный столбекке рельефный столбек тоқып шығамыз. Жерге дейін тоқиымыз. Немен тоқып болдым, енді мына маркерларды алып тастаймыз. Айналдырып аламыз. Крючокты петляға кіргізіп, шипті тартып шығарамыз да. Екі петлядан өткіземіз шипті. Екі воздушный петля. Бұл бізде бір столбек сынай кетімді алмастырады. Енді біз лицевой рельефный столбек емес, изнаночный рельефный столбек тоқиымыз. Изнаночный рельефный столбектің тоқылуы менің каналымда бар. Сілтемесін төменге қалдырамын. Яғни, терс бөлігіне қаратқан кезде, біз изнаночный рельефный тоқиымыз. Изнаночный рельефный столбек. Онан кейін столбек сынай кетім тоқиымыз. Онан кейін изнаночный рельефный столбек. Осылай, мына жерге дейін тоқып шығамыз. Жерге дейін тоқиымыз. Столбек сынай кетімге дейін. Осы столбек, ең соңғы тоқитынымыз столбек сынай кетім болады. Яғни, сол бетіне қаратқан кезде, теріс бөлігіне қаратқан кезде, изнаночный рельефный тоқиымыз. Ал мына оң бетінен тоққан кезде,
лицевой рельефный тоқимыз. Сол кезде, изнаночный тоқан кезде, на бетіне қараған кезде, лицевой рельефный болып көрінеді. Осылай, 8 қатар тоқып шығамыз. Бірінші қатар, екінші қатар, арқарай 8 қатар тоқып шығамыз. Столбик, столбик тоқимыз. Рельефныйға рельефный столбик, столбик снагидымге, столбик снагидым тоқып шығамыз 8 қатар. Әр қатарды бастаған кезде, мына әдісті пайдаланамыз. Жерде мына әдісті пайдаланамыз. Тоқып шығайық 8 қатарды. Немен 8 рядты тоқып болдым. Мына жерде бізде 19 петля, 19 столбик тоқылды. Осы 19 столбикті 3-ке бөлеміз. Мына жағынан 6, мына жағынан 6, ортасынан 7 столбик қалдырамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 столбик, 7-сіне маркерімізді кіргізіп белгілейміз. Осы маркерден бастап санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7-ші столбикке тағы да маркерімізді белгілейміз. 7 столбик ортада, 2 шетінде 6 столбиктен. Арқарай, мына маркерге дейін 6 столбик безіне кете тоқимыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Алты столбик безіне кете. Безіне кетің тоқылу жолы менің каналымда бар, сілтемесін төменге қалдырамын. Маркерді алып тастаймыз. Енді келесі 7-ші петляға крючогымызды кіргіземіз да, жібімізді ілеміз. Жібіне петлядан өткіземіз. Бұл бізде біріктіру. Екі петляны солай біріктіреміз. Бірінші біріктіру кетті. Енді екіншісін дәл солай біріктіреміз. Крючогымызды петляға кіргіземіз, жіпті тартып шығарамыз да, мына петлядан бірден өткіземіз. Міне, екі петляны біріктірдік. Енді айналдырып аламыз. Жаңағы екі біріктірген петляны тастаймыз да, алты столбик без накиданы қайтадан тоқимыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Арқарай тағы айналдырып аламыз. Солайынан алты столбик безіне кеде тоғып, онан кейін екі петляны біріктіреміз, онан кейін қайтадан осылай тоқып, на маркерге дейін солай тоқып шығамыз. На бір петля бізде қалып қояды. Екі кеден тоқаннан кейін на бір петляны қалай тоқылатынын қа көрсетем. На екі петляға дейін тоқып шығамыз. Тура осылай осы әдіспен екі петляны біріктіру арқылы. Барлығын біріктіріп шықтым. Маркерге дейін тоқтым. Маркерді алып тастаймыз да. Осы маркер белгіленген петляны біріктіреміз, бір петляны. Онан кейін осылай бүктеп аламыз. Бүктеп аламыз да. Енді осы екі жақтан да ала отырып, алты столбекті тоқиымыз, біріктіреміз бір-бірімен. Ол үшін крючогымызды бірінші бөлігіне кіргіземіз, онан кейінгі екінші бөлігіне кіргіземіз.
Жіпті тартып шығарамыз екі жағынанда. Жіпті крючокқа алеміз. Осы екпетлерден өткіземіз. 6 столбек, мына жерде 6 столбекті тура солай біріктіріп шығамыз. Бергі жағындағы бетінен аламыз, сонан кейін арғы жағындағы бетінен аламыз. Петляның екі жақтағы петлядан да қосып аламыз. Крючогымызды кіргізіп, жіпті тартып шығарамыз да. Екі петлядан крючогымызды өткіземіз. Осылай 6 столбекті біріктіріп шығамыз. Шегеден 6 столбекті біріктіріп шығамыз. Міне мен біріктіріп шықтым. Бетіне қаратып аламыз да. Арқарай. На шетке дейін столбек безін әкеде тоқып шығамыз. 10 столбек безін әкеде тоқиымыз. На шетке дейін тоқиымыз. Столбек безін әкеде тоқиымыз. Неме 10 столбек безін әкеде тоқыдым. Енді крючогымызды мына жерге кіргіземіз да, шіпті тартып шығарамыз. Келесі мына петляға крючогымызды кіргізіп, шіпті іліп шығарамыз. Шіпті крючокқа іліп, осы петлядың барлығынан өткіземіз. Ары қарай столбек безін әкеде тоқиымыз. Мына жерде тағы тура солай жасаймыз. Крючогымызға жіпті ілеміз. Мына жерге крючокты кіргізіп, жіпті іліп шығарамыз да, осы петляның барлығынан өткіземіз. Ары қарай мына шетке дейін 10 столбек безін әкеде тоқиымыз. Шеттен бастап тоқиымыз. На шетке дейін 10 столбек безін әкеде тоқиымыз. Ары қарай 7 столбек безін әкеде тоқиымыз. На шетке дейін. Енді бірінші столбекпен біріктіреміз. Солайша рәтті аяқтаймыз. Бір воздушный петля. Осы петляға крючокты кіргізіп, жіпті іліп шығарамыз. Жіпті іліп, осы екі петлядан өткіземіз. Екі воздушный петля тоқиымыз. Бұл бізде бір столбек накидімді алмастырады. Ары қарай столбек накидім тоқиымыз. Яғни бұл рядта айналдыра столбек накидім тоқып шығамыз. Жерге дейін. Алдыра тоқып шығамыз. Столбек накидім. Столбек накидім тоқып шықтым. Енді үшінші воздушный петлямен қосып біріктіреміз. Столбек накидім тоқып болдым. Енді бірінші столбекпен біріктіріп, рядты аяқтаймыз. Бір воздушный петля тоқиымыз. Осы петляға крючокты кіргізіп, шіпті шығарамыз. Шіпті крючокқа алып, осы екі петлядан өткіземіз. Екі воздушный петля тоқиымыз. Бұл бізде бір столбек накидімді алмастырады. Келесі столбекке рельефный столбек тоқиымыз. Келесі столбекке столбек накидім тоқиымыз. Келесі столбекке рельефный столбек тоқиымыз. Осылайша бір
столбик снакедым, бір лицевой рельефный столбик тоқимыз. Осылай айналдыра тоқып шығамыз. Немен тоқып болдым. Енді бірінші столбикпен біріктіріп, рядты аяқтаймыз. Бір воздушный петля. Осы петляға крючокты кіргізіп, шипті шығарамыз. Шипті іліп, осы екі петлядан өткіземіз. Екі воздушный петля. Бұл бізде бір столбек снакетімді алмастырады. Келесі рельефный столбек. Онан кейін столбик снакедым. Онан кейін рельефный столбик. Онан кейін столбик снакедым. Осылайша, осы екінші рядты тоқимыз. Айналдыра. Арқарай, 5 ряд тоқып шығамыз. Нарядты қосқанда 5 ряд тоқып шығамыз. Рельефный столбикке рельефный столбик, столбик снакетімге столбик снакетім тоқиымыз. Алдыра 5 ряд тоқиымыз. Немен 5 рядты тоқып шықтым. Енді бірінші столбикпен біріктіреміз. Бір воздушный петля. Осы петля крючокты кіргізіп, шипті шығарамыз. Шипті іліп, екі петлядан өткіземіз. Бұл бізде бір столбик снакетімді алмастырады. Арқарай столбик без снакеті тоқимыз. Столбик без снакеті тоқып шығамыз. Айналдыра столбик без снакеті тоқып шығамыз. Неме тоқып шықтым. Енді бірінші столбикпен біріктіріп, шипті қиып тастаймыз. Түйіп, шипті жасырамыз. Нәтижесінде осындай носки тоқыдық. Сіздерге видео сабақ ұнады деген ойдамын. Міндетті түрде тоқыңыздар. Егер сұрақтарыңыз болса, төменге қалдырыңыздар. Сіздердің сұрақтарыңызға әрдайым жауап беремін. Және де лүпілі басыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер. Міндетті түрде менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта көптеген видео сабақтар түсіретін боламын. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар.